Ассаламу алейкум. Мен Дархан Абдуахит, эфирде кабинет бағдарламасы. Біз бүгін Қазақстандағы Чехияның төтенше және өкілетті елшісі Илишка Жиговамен сұхбаттасамыз. Қос мемлекет қарым-қатынасының келешегі кемел. Бүгінгі күні еліміз Чехияға көбіне-көп мұнай-газ саласының және химия өнеркәсібінің өнімдерін атап айтқанда сары фосфор мен металдар экспорттайды. Ал Чехиядан Қазақстанға тазарту қондырғылары, электротехника құрылғылары, фармацевтика өнімдері, жиһаз, шыны секілді тауарлар тасымалданады. Бұл жалпы алыс-берістегі жағдай. Қазіргі таңда Чехия энергоресурстар импортының көзін әртараптандыруды қалайды. Сондықтан да Қазақстанмен энергетика секторындағы ынтымақтастықты дамытуға мүдделі. Ал біздің еліміз үшін үдемелі индустриалды-инновациялық бағдарламаны жүзеге асырып отырған тұста осы мемлекеттің машина құрастыру ісіндегі технологиясын тарту маңызды. Себебі Чехияда бұл сала жақсы дамыған әрі экспорттық әлеуеттің негізін қалайды. 2009 жылы Чех үкіметі Қазақстанда болашағы зор деген сауда әріптестерінің тізіміне қосты. Сарапшылардың пайымдауынша, бұл шешім Чехияның сыртқы экономикалық бағыттағы басымдықтарын біртіндеп шығыс нарықтарына ауыстырудың бір қадамы. Екілдің ынтымақтастығына қатысты сауалдарға елші жауап береді. Елші ханым, саламатсыз ба? Сәлем бейтіп бе. Сіздің қалыңыз қалай? Жақсы. Біздің алғашқы сұрағымыз Жигова ханым. Чехия Қазақстанның ірі сауда әріптестерінің бірі. Бүгінгі күні елімізде 70-тен астам бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Соның жарқын айғағы ретінде Қазақстанда құрастырылатын Шкода автокөліктерін атауға болады. Екі ел қандай салада өзінің ынтымақтастығын толық пайдалана алмай отыр? Сіз қалай ойлайсыз? Қазақстан Чехияның маңызды сауда экономикалық әріптесінің бірі саналады. Бүгінгі күні 200-ге жуық чех компаниясы қазақстандық нарыққа қызығушылық танытып отыр. Айта кету керек, 30-дан астам Чехия компаниялар өкілдіктерінің 20-сы Алматыда орналасқан. Қалғандары Астана, Қарағанды, Павлодар және Талдықорған қалаларында табысты жұмыс істеп келеді. 2014 жылдың қарашасында Қазақстанға Чех Республикасының президенті Милош Земан ресми сапармен келгенін білесіз. Бұл екі жақты қарым-қатынасқа ерекше серпін берді. Милош Земан мен Нұрсұлтан Назарбаевтың келіссөздер кезінде қазақстандық тарап Чех инвестициясына және басымдық берілген салаларда бірлескен кәсіпорындар құруға мүдделілік танытты. Екі жақта инфрақұрылым, құрылыс, денсаулық сақтау, көлік секілді салаларда ынтымақтастықтың көк жиегін кеңейте беруге уағдаласты. Қос мемлекеттің іскер топ өкілдері қатысқан бизнес-форум кезінде түрлі деңгейдегі 11 құжат бекітілді. Солардың ішіндегі негізгілері ретінде Қазақстанның сыртқы сауда палатасы мен Чехияның өндіріс пен көлік одағы арасындағы ынтымақтастық туралы келісімді айтар едім. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Чехия басшысы Милош Земан екі ел экономикалық қарым-қатынасқа келгенде өзінің әлеуетін толық пайдаланып отырған жоқ деген ортақ ұйғарымға келді. Тарқатып айтар болсақ, энергетика, көлік, машина құрастыру, денсаулық сақтау секілді бір қатар салаларда сауда экономикалық әріптестікті кеңейтуге үлкен мүмкіндік бар. Мәселен, денсаулық сақтау саласында ауруханалар құрылысы, медициналық қондырғыларды, дәрі-дәрмектерді жеткізу мәселесін атар едім. Аймақтық деңгейдегі ынтымақтастық Чехия мен Қазақстан арасындағы экономикалық қарым-қатынастың маңызды бөлігі. Өз басым соңғы уақытта елдің біраз бөлігін араладым. Нақты айтсам, Шкода автокөлігін құрастыратын Шығыс Қазақстан облысында 20-дан астам чех компаниясының өкілдіктері орналасқан Алматы қаласында болдым. Сонымен қатар бірқатар чех компаниялары Қарағанды облысында медицина мен аграрлық салалардағы жобалармен айналысып жүр. Аймақ басшысымен кездесу кезінде қазақстандық тарап Чехиямен ынтымақтастықты арттырып, бірлескен жобаларды жүзеге асыруға мүдделі екендігін нақтылады. Жергілікті жердегі әріптестіктің жарқын айғағы ретінде Близенск өлкесі мен Шығыс Қазақстан облысы арасындағы қарым-қатынасты атауға болады. Сонымен қатар чех елінің Зеленск пен Карловарск өлкелері Қазақстанмен әсіресе өндіріс, медицина, туризм, сауықтыру курорттары, білім мен мәдениет салаларында ынтымақтасуға ниетті. Биыл күзде Чехия мен Қазақстан үкіметаралық комиссиясының 8-ші отырысы өтеді. Сол кезде экономикалық, өндірістік, ғылыми-техникалық байланыстардың жай-жапсары талқыланады. Менің ойымша, бұл екі жақты әріптестіктің жаңа басымдықтарын анықтауға мүмкіндік береді. Былтыр екі елдің өзара тауар айналымы 1 миллиард доллар теңсерді. Биылғы жағдай қандай? Әлемдік дағдарыс Қазақстан мен Чехияның
өзара қарым-қатынасына қалай әсер етті? Я 2013 жылы Чехия мен Қазақстан арасындағы сауда айналымының көлемі тарихи межеден асып 1 миллиард ақш доллар болды. Ал 2014 жылы өсім бұл көрсеткіштен асып 1 миллиард 190 миллион долларға жуықтады. Осылайша Чехия экспорты 425,3 миллионға, импорты 764 миллионға иек артты. 2015 жылдың қаңтары мен наурыз айларындағы жағдайды айтсақ, тауар айналымы 230,16 миллион долларды еңсерді. Әрине, экономикалық ынтымақтастық көлемі биылғы жылдың бірінші 90-ында былтырғы дәл осы кезеңмен салыстырғанда төмендеді. Бұған Чехияға импорттың азаюы басты себеп, ал экспорт болса сол күйінде қалды. Бүгінгі күні әлемдік дағдарыс екі ел ынтымақтастығына өзіндік кері әсерін тигізіп отыр. Мысалы, Ресей рублінің құнсыздануы Қазақстанда құрастырылатын Шкода көліктерінің саудалануына ықпал етті. Чехия үкіметі ынтымақтастыққа келген кезде ерекше көңіл бөлетін елдердің тізімін әзірлегенін білеміз. Оның ішінде Орталық Азия елдерінің ішінде Қазақстанда бар екенін білеміз. Неліктен біздің елге ерекше басымдық беріліп отыр? Дұрыс айтасыз. Чехия үкіметі ынтымақтастық мәселесіне келгенде басымдыққа ие 12 елдің қатарына Қазақстанды да қосты. Қазақстан Чехияның Орталық Азиядағы ірі сауда әріптестерінің бірі екенін айтты. Чех тарапы сіздің елмен қарым-қатынасты дамытудың әлеуеті мол екенін біледі. Мәселен, Қазақстан Чехияның энергетикалық саладағы стратегиялық әріптесі саналады. Сонымен қатар, Қазақстан біздің мемлекет үшін үшінші ірі мұнай жеткізуші ел екенін айтқым келеді. Жыл сайын шамамен 500 мың тонна мұнай импорттаймыз. Тек экономика мәселелерінде ғана емес, біздің халықтар мәдени байланыстарды нығайту ісінде өте белсенді. Қазіргі кезде Чехияда 2000-нан астам қазақстандық студент білім алып жатыр. Астанада чех тілінде сөйлейтін жергілікті кәсіпкерлерді, шенеуніктерді жиі жолықтыратын болдық. Бұдан бөлек, Чехияға Қазақстаннан келетін туристердің саны жыл сайын артып келеді. Олар көбіне-көп Прага мен Карловаварада демалғанды ұнатады. Ал біздің елге келетін чехиялық туристтердің саны көп пе? Мен әуелі мұнан айтқым келеді. Бұл менің Орталық Азияда, оның ішінде Қазақстанда бірінші рет жұмыс істеуім. Қазақстанның табиғаты тамаша. 9 ай бойғы қызметімде Шығыс Қазақстан облысында, Бурабайда, Қарағандыда, Ерейментау мен Алматыда болдым. Олардың әрқайсысы әдемілігімен мені тәнті етті. Мысалы, жақында Қорғалжын қорығына бардым. Жүгірген аң да, ұшқан құс та сон деген. Өз басым әлі де елдің біраз көрнекі жерлерін аралауды жоспарлап отырмын. Әрине, мен көрген табиғаттың әдемілігін чех туристерінің де көргенін қалар едім. Сөзсіз, Қазақстанға түрлі салада жұмыс істейтін шетелдік мамандар сапарлап тұрады. Бірақ қарапайым чехиялық турист жергілікті жердің табиғаты осынша тамаша екенін біле бермейді. Дегенмен, келешекте Чехиядан Қазақстанға келіп демалатындардың қатары көбейіп, олар да мен сияқты тәнті болады деп ойлаймын. Елші ханым, еліміз индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығын жүзеге асыруға кірісті. Бұл бағдарламаға чех кәсіпкерлерінің қызығушылығы бар ма? Индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығы өндірістің 6 басымдыққа ие. Металлургия, химия, мұнай, газ, машина құрастыру, құрылыс материалдары мен азық-түлік өнеркәсібі секторларының бәсекеге қабілеттілігін арттыруды көздейтінін білеміз. Осы орайдан бағдарламаның екінші 5 жылдығы аясында Чехия машина құрастыру, азық-түлік пен химия өнеркәсібіндегі ынтымақтастықты тереңдеткісі келеді. Сонымен қатар, Чех экспорттық банкі мен AGAP мемлекеттік сақтандыру ұйымы арқылы жобаларды қаржымен қамтамасыз етуге даяр. Екел арасында автокөлік өндірісінде әсіресе қосалқы бөлшектер шығаруда. Тау-кен өндірісіне қажетті техникалар мен азық-түлік өндіру ісінде зор мүмкіндіктер бар екенін білеміз. Мен ойымша, бұл бағдарлама инвестициялық ортаны жақсартуға оң ықпал етеді. Біздің елімізде 5 институционалды реформа жарияланғанын білесіз, құжатпен танысқан боларсыз. Пікіріңіз қандай? Мен бұл реформалар жүзеге асқан жағдайда мемлекеттік жүйенің тиімділігі артып, Қазақстан экономикалық өсімге қол жеткізіп, соған сәйкес бүкіл қоғам дамиды деген сенімдемін. Уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет айтамыз, елші ханым. Аз сөйлессек те, саз сөйлессек те ойлаймыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз, рахмет.